Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Neki bugün Şeker Matamızın Müslümanlık Şart Kitabının Parız, Vacib, Sünnet, Müstahab, Mubah, Haram, Makılık, Mufsit degen atakırıplarına geldik. Jalpı şeriatın baş etkin kezde adamda şeriatı sınanğan adamdan bilu gerek bolğan nəsələri. Mısalğa bizim ömirde bir kölik aydaytın bolsaq, bolmasa bir jumısımızda ereceleri var. Dostlar, sol sekil şeriatın ereceleri. Adam bilu gerek bunu. Sol sekilte atamız ne deydi? Va dostlar, Müslüman adamın qılatığın isteytin isterinin bəri 8 türlü bolat deydi. Neşe türlü ekin? 8 türlü. Onun tötevi şeriatın qıl deyip buyurğan nəsələri, yani İstiyor gerek bu olan nesilleri. Onu parız, vajib, sünnet, müstahap deydi. Jaksı mı? Akazir jeke-jeke bәріне тоқталатын болады. Енді қалған төртеуі шариғаттан қылма деп тиған нәрселері. Хәм қыл деп бұйырмаған нәрсесі дейді. Оны мубах, арам, макрух, муфсит деп былайша айтқан кезде атамыз төртке бөлді. Яғни екі жаққа. Мына жақта төртеу, мында төртеу. Енді осылардың мәнісін әбден ұғып алу керек дейді. Бұл не? Біз қазір айтамыз, парыз деген енді білеміз шама шарқымызша. Білетініміз бар, уәжіпті де білеміз. Мына жерде мысалы муфсит деген нәрсені естімеуіміз мүмкін. Қазір түсіндіреміз не екенін. Парыз деген бастады атамыз сөзін. Алла тағала Құранда бір жолата осыны қыл деп анықтап бұйырған нәрселер. Қыл, істе. Иман, намаз, ораза, зекет, қажылық сықылдылар, секілділер, ойша айтқанда. Яғни, иман келтірінде деп айтты аят алла. Дұрыс па алла тағала? Иман келтірінде. Ей, сол секілді ақимыз сала, намаз оқыңдар. Уату зака, зекет беріңдер. Ораза шахра, рамадан, ораза ұстаңдар деген сықылды. Сонда бір бұйрық райлар бар. Жақсы ма? Бұлар не бұйрық береді? Міндет екенімізге бізге бұйырған нәрселер. Бұл сол себепті парыз деп аталады. Бұл парызға нанбай, парыз емес деген кісі кәпір болады дейді. Яғни, кімде кім намаздың парыз екендігін мойындамай мен десе, парыз емес ол, ораза парыз емес ол, кішкентай балаларға айта бермеңдер, мысалға да, әлбе кім адам діннен шығып кетуі мүмкін, жақсы ма? Себебі бұл Құдай тағаланың шариғатта әмір еткен нәрсесі. Бұл жерде парыз ораза деген мақсат рамазан айының оразасы, жақсы ма? Ана дүйсенбі, бейсенбі, нәпіл оразаны айтып жатқан жоқ бұл жерде. Парыз болған амалдар. Құранға нанбағаны үшін және парызды біле тұра қылмаған кісі тозақты азаптатады деген. Яғни адам Құранға сенбеймін. Ол қайда жоқ бір нәрсе Алла сақтасын да, осындай көп қой қоғамда қазір. Неше түрлі айтып жатқандар мысалға да. Парызды біле тұра қылмаған кісі ол тозақты азаптатады деген. Атамыз не дейді? Тозақта, тозақ деген тозақ қой былайша айтқанда, азап тартады деген. Күнәсі ауыр, жақсы ма? Күнәсі ауыр. Біз парызды орындауымыз керек. Сол секілді біздің кітаптарымыз айтылғандай. Мысалға біреу айтуы мүмкін, намаз оқымаймын мен деді да, мысалға. Біреу адам айтты да. Оның бірінші ниетіне қараймыз. Жақсы, бізде көбінесе жалқаулықпен айтады. Жақсы, бұл күнәһар бізде. Шынай бүйтіп беріліп, жоқ, парыз емес ол. Кім айтты саған деп айтатын болса, бұл қиын бұның жағдайы. Ал біздің қоғамда намаз оқымаймын мен дейтіндер, олар тек жалқаулықпен айтатын. Жақсы ма? Былай жоққа шығарып айтпайды олар көбінесе, көбінесе. Ғұзырсыз болса, және парызды қылған кісі көп сау болады. Ғұзырсыз деген үзірсіз. Мынау дейміз, осы айтқан причина дейді ма мысалға да. Бір себеп болып қалады мысалы сен денсаулығың асқазаның қатты ауырып, ішің қатты ауырып ораза ұстай алмауы мүмкін. Дұрыс па? Бір себеп бар ораза ұстай алмауына мысалға. Сондай болса мысалға. Парызды қылған кісі көп сау болады. Жақсы ма? Бірақ үзірім болып тұрып, парыз қылсаң ол сауап әлбетте. Бірақ үзірім жоқ болып тұрып, парыз намазын қылу, әмір еткен нәрсені орындау, одан да сауапты нәрсе, жақсы ма? Бірінші парыз бітті. Уәжіп деген, екінші мәселеге келдік, уәжіп. Уәжіп деген Құранның кейбір аятының әулие мужтахидтер, осы парыз болса керек деген нәрселер. Қараңыздар, уәжіп деген не екен? Құранның кейбір аяттары бар, мысалы, Алла тағала бұйырған. Бірақ ғалымдар бұны ойлап, бұл мүмкін парыз емес, уәжіп шығар деген бір нәрсе түйім жасаған, жақсы ма? Һәм пайғамбарымыз ғұмырында істеп қоймай өткен. Істеген, кейде істеген, жақсы ма? Бұл уәжіпті істеген пайғамбар. Һәм қылыңдар деп бұйырған нәрселері. Пайғамбар да бұйырған істен деді. Мәселен, мысалға не екен? Құрбан шалған сықылды.
Bilesizler, Kavsar Suresinde Allah Teala Saizu Billah Fasalli li rabbika vanhar. Rabbin için namaz oku, yani ayet namazını okuyemiz dostu var bizde. Vanhar degen söz, kurban kes, yani kurban şal degen söz. Allah Teala buyuruptur. Негизи буйрган буйругун истеу керек эди, бизге парыз болу керек эди. Бирок ғалымдар башка да хадистер менен салыштырып не деп айтты? Кимдин мал дүйнөсү нисапка жететин болса, яны нисап деген не? 85 грамм алтын мисалы 1,5 миллион теңгеси акчасы болотун болса, кандай да бир адамдын артык, мына дүйнөсүнүн артык 1,5 миллион теңге жанагы акчасы болотун болса, нисабы ал адамга важип салуу. Ал оган жетпегендерге важип эмес, жаксыма? Оган жетпегендерге салуу важип эмес, курбан айт. Эдем он курбан айткезин так козгаймыз бул такыпты. Энди биз эгер парз деп айтатын болсок, муну биз баарыбызга миндет болуп калат анда. Оган эч ким шамаш жетпейт, баарын шамаш жете бермейт оган. Сол себептен важип деп айтты. Жана важиптен калса нисап деген нерсени койду. Кимдин осын алтыны болатын болса, акчасы болатын болса курбан салсын дегенде хадис бар. Мына осы экөөнү салыштырган кезде не чыкты? Важип деген нерсе ортага булай чыга келди, жаксыма? Важип деген нерсе чыгалды. Энди атабыз сөзүн жалгастырып не дейди? Муну важип эмес деген киши капил болмайды, жаксыма? Важип эмес деген киши капил болмайды. Неге? Себеби аят менен хадис бир-бирине келип тур булай айткан кезде. Бирок биле тура гузурсуз кылмай койгон киши дозакта азап тартады. Кылган киши сабап алат. Яны бир адамдын жагдайы жетип тур курбан салууга. Нисап, яны 1,5 миллион теңге акчасы бар. Бирок курбан салмады. Акчасын аяды ма? Жок алде башка бир бизнес баштайм деп коюп койду ма? Билмейм го айтып берем. Күнөкөр болот, жаксыма? Күнөкөр болот. Эмне себеби сенин курбан салууга жагдайың жетип турган эди. Осыны жакшылап билип алайык. Жаксы, важип парыз кетти, важип кетти. Эндиги нерсе эмне экен? Сүннөт. Сүннөт деген пайгамбарыбыздын ар дайым кылып жүргөн, ғұмырында бир яки эки мәрте гана калдырган нерселери. Азан айткансы кылды. Яни пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ар бир жасаган амал не болот биз үчүн? Сүннөт болот, жаксыма? Көп кой сүннөттөр өзүм өмүрде мисалга да. Мисалы не деп тур? Азан секилди дейт. Азан айтуу сүннөт. Бес убакыт намазга азан айтуу не? Сүннөт. Бирок бир жагдай болуу мүмкүн, адам бир кыйналып, ауырып болмаса, сапарда дейбиз да мисалга, азан айта алмауы мүмкүн, жаксыма? Мешиттен узак болуу мүмкүн үй дегендей мисалы. Ол не истейди? Ол сүннөттү тастаган болот. Ол сүннөттү тастаган болот. Парыз эмес. Канча эмес айтып келе жатырмын, жамагатсыз болсун, мешиттин жамагатсыздар достор бәріңіз. Бірақ сұрап жатыр, азан парыз ба дейді мысалы. Осы уақытқа айтып келе жатырмын ғой, сүннет, сүннет деп. Егер парыз болатын болса бар ғой, бәріміз күнәһар боламыз. Неге? Өйткені азан айтпаймыз ғой біз бәріміз. Сол үшін сүннет деп айтылды. Жақсы ма, азан айту намазға сүннет. Бұл сүннеттерді біле тұрып, пайғамбарымыздың сүннеттері қылу сүннет емес десе кәпір болады. Қараңыз, бұл жерде мұқият түсініп алайық. Бұл сүннеттерді сүннет екенін біліп тұрып, бірақ пайғамбарымыздың сүннет емес десе кәпір болады. Не үшін? Пайғамбарға нанбағаны үшін деп тұр атамыз. Жақсы ма? Қараңыздар, бір адам сүннет бар мысалға, сүннет емес бол деп. Ол қандай ниетпен айтып жатыр? Мазақ қылумен ниетпен айтқаны үшін атамыз оны имансыз деп жатыр. Жақсы ма? Сүннет емес ол. Кім айтты? Пайғамбарлар жасаған ба сондай деп? Мысалы, мазақ қылу ниетменен. Бұл мазақ қылу ниетмен айтқаны үшін не бұл? Имансыз болады. Жақсы ма? Сол себепті неге пайғамбарға нанбаған үшін мен тағы қосып айтатыным мазақ қылған үшін сол үшін адам не имансыз болуы мүмкін. Сосын сақ болу керек пайғамбарды әзіл қылып, пайғамбарды сөгуден біздің дінімізде қатты ескертулер бар. Мұқият болу керек пайғамбарды сөйлейтін кезде, ауызға алатын кезде. Яғни пайғамбар Мұхаммед деген кезде андай мұндай неше түрлі әлеуметтік желіде шығып жатыр ғой неше түрлі адам. Тәне сілдер ма не кім оны андай бүйткен сөйткен. Білмейді, үкімді білмейді. Алла сақтасын. Білім алу керек, білімен деп отыра бермей керек ауыз ашып. Білім алып жауап беру керек. Анау деп жатыр, мынау деп жатыр. Бір екі аяттар бар жабысып алған Құранда. Мынандай. Жақсы, оған бір кейін тоқталамыз. Қазір айтпай қояйық оны. Үлкен тақырып. Жақсы. Егер де ғұзырсыз қылмай қойса, яғни өзірсіз, себепсіз қылмай, күнәһар болады, жақсы ма? Өзірсіз, яғни ешқандай бір мысалға айтайық. Таң намазын екі рәкат сүннетін оқуың керек. Егер сен ауырып оқи алмай қалсаң, бұл басқа әңгіме. Бірақ жалқаулықпен оқымадың, парызын оқыдың да деп жұмыстан кетіп қалдың, болмаса ұйықтап қалдың, күнәһар боласың, жақсы ма? Сүннет тастаған үшін. Ал қылатын болса не аласың? Көп сауап аласың, жақсы ма? Бұл бітті. Енді соңғысы парыз кетті, уәжіп кетті. Бұл жаттап алайық, құрметті жамаат. Білейік, жақсы ма? Нені парыз, нені сүннет екенін, нені уәжіп екенін айырайық. Деп тұрмайық ертең. Отбасы, бала шаға үйрету керек. Парыз деген мынау.
Biz barqa mana sistema qoy bunun bari. Mana basımızğa bet, mana farz, mana vacib, mana sünnet nodu qoyib alsaq bar qoy, satıspaymız, bol jüre beremiz. Mısa farz namazın farzdan kim biler da neşe ol? Mısal. Sünnetlerin neşe? Üşev dep atan jaqta. Üşev emes qoy kim aytdı? Mısa ketip atdı, vacibler neşe? A sen mısalğa sonu bilgenden keyin namazda bir qatelesip qaldın, mısalğa deyik, qatelesip qaldın. Sen avtomat türde ne mana polkağa salasın dep. Aa, farzlar mana sünnetler. Aa, yağni men namazın vacibini tastap qoydım. Sünnetini tastap qoydım. Sol şimdi men sahvi sajde jasayım bitti. Mine özine çıkarıp aldın hükümdü boldu. Al farzını tastap qoysan namazdı qayta bastaysın, dost pa? Osınday nəsəni üyrənib almamız kerek. Soğğısın eken müstahab degen, müstahab soğğı 4-ncisi. Paygambarımızın kide istep, kide istemey qalğandar nəsələri nəpil namaz oxuğandar sekil. Müstahab degen, başqa bir məhəbbət degen, müstahab degen məhəbbət deyimiz paygambarımız kide istegen, kide istemeyen. Məsələn, janağa bekitilmegen sünnet namaz deyimiz, qıptan aldığında namaz məsələn, paygambarımız kide oxuqan, kide oxumağan. Bu müstahab. Oxusan savab bolasın, oxumasan kün almaysın başqa aytqanda. А, не дейді атамыз сонда? Оны қылған кісі күнәһар емес. Яғни кімде кім жаңағы сүннет болмаса, намазын оқитын болса, күнәһар емес. Қылған кісі сауап алады. Біреуге көрсету үшін, мақтан үшін болмаса дейді. Яғни жаңа айттық қой, бекітілген намаз деп айтамыз ғой біз, бекітілген сүннет, сүннет деп жаңағы. Бұл құптаннан алдын қазір 4 ракағат бекітілмеген бір сүннет намаз бар. Осыны мустахаб бұл. Қалаған адам оқиды. Пайғамбар жақсы көрем, бір 2-4 ракағат намаз оқиыншы мысалға деп. А қаламаған адам оқымаса өзі біледі, отыра береді, таспиін тартып, Құран оқып. Жақсы ма? Бірақ екеуде не? Күнәһар емес. Неге? Біреуі сауап, көп сауап болды, біреуі Құран оқыған үшін сауап болды, мысалға деймін. Ал бірақ дейді, атамыз не дейді? Мақтан үшін болмаса дейді. Яғни сен тұрдыңда осы жерде, мына жерге шығып алдыңда, бәрі ана жақта отырып, 4 ракат сүннет намаз оқып жатырсың, көрсін мен дегенде. А бұл несі кеттім былайша айтқан кезде. Артық қыламын деп не қылдың? Тыртық қылдың. Сол үшін бұндай нәрседен риякерліктен, көз баяушылықтан сақтану керек екен. Мінекей уақытымызда болып қалды. Қайтпасын ба айтып жүрейік. Парыз 8 нәрсені айтып атамыз. Осы бірінші төртеуін өттік қандай? Парыз, уәжіп, сүннет, мұстахаб. Осының төртеуін жақсылап білейік. Келесі сабағымызда Алла қаласа, осыған қарама қайшы төртеуі бар. Соны өтетін боламыз. Уақыры дауана. Әлхамдулиллахи раббиль аламин. Амин. Аллаху акбар.